Кәсіп бастағысы келген азаматтар үшін мемлекет тарапынан қолдау аз емес. Нәтижесінде жаңадан кәсіпкерлік нысандар ашылып, халық жұмыс орнымен қамтылып, ел игілігіне жарауда. Сондай мүмкіндікке ие болғандардың бірі Индерборлық тұрғын Бағытжанға басып, ол мемлекеттен арнайы несие алып, балалар ойын орталығын ашқан. Жаңа нысанға Индербор кентінің әкімі Шалқар Алмурзиев, аудандық кәсіпкерлік өнеркәсіп және туризм бөлімінің басшысы Дулатбай Сариев келіп, кәсіпкер жұмысына сәттілік тіледі. Енді мына осы екінші кәсібім ашып отқан. Мына жерде кент әкіміне алғысым шексіз. Мына кәсіпкерліктің басшысына Дулатбайға алғысым шексіз келіп кәсібімізді ашып, лентасын қиып кетіп отыр. Көп-көп рахмет айтамыз оларға. Осы кәсіпті бастарда үкіметтен кішкене қолдау алдық. Өкімет бәрін нетіп атыр, қарастырылған жастарға, банағыдай бизнес ашам деген жастарға бәрде қарастырылған. Енді баршаңызына осылай кәсіп бұйырсын, үлкен-үлкен кәсіптер. Соңғы жылдары мемлекеттік бағдарламалар арқылы өз кәсібін ашқан аудан бойынша 2169 кәсіпкер тіркелсе, оның басым бөлігі жастар.